Енді әлем халқы көз тігіп отырған Сириядағы жағдайға келсек. Химиялық қаруға тыйым салу ұйымының сарапшылары Сирияның Дума қалашығына сәрсенбі күні, яғни ертең барады. Олар Дамаск маңындағы шаһарда сәуірдің 7-сінде хлорин газымен жүйкені зақымдайтын зарин қолданылды деген ақпаратты тексермек. Мұндай фактының болғанын алғаш рет үкіметтік емес Ақ дулығалар ұйымы мәлімдеген еді. Сарапшылар Думаның топырақ үлгісін және басқа да сынамалар алады. Дегенмен Америка Құрама Штаттары Сирия үкіметімен Ресей бірлесіп, химиялық қару іздерін тазартып, жасырып үлгерді деп күдіктеніп отыр. Ал Мәскеу мұны жоққа шығарады. Бұған дейін Америка Құрама Штаттары, Ұлыбритания және Францияның қарулы күштері химиялық қару қолданылды деген күдікпен Сирияда бірнеше нысанды зымыранмен атқылады. Барлығы 103 зымыран жіберілген. Ресейдің мәліметінше Сирияның қорғаныс жүйесі олардың 71-ін атып түсірген. Ал Пентагон болса, бұл ақпаратты жоққа шығарды.